Hatçalmandar men күрес. Қала әкімшілігі дератизация жұмыстарына қосымша 50 миллион теңгеге жуық қаржы бөлді. Қазанның 27-сінен 90-ның соңына дейін Алматы қаласына қарасты 8 ауданның көп қабатты тұрғын үйлері толығымен дезинфекцияланады. Дератизация Жетісу ауданында толығымен жүргізіліп, бүгінде оң нәтиже көрсетті. Ал Алатау ауданында кеміргіштермен күрес қызу жүріп жатыр. Ендігі кезек Түрксіб ауданы. Үйге көріктерге қарсы олау жұмыстары жүргізіп жатыр. Ол Ақкен ықшам ауданынан басталды. Осы біздің ауданда 174 мыңнан шаршы квадрат метр үйлер бар. Сол үйлерді осы 3 күн ішінде олау жұмыстары қалалық дезинфекция орталығымен жұмыстар іс-шаралар басталды. Бромделон кеміргіштерді жоюға арналған у. Бидайды аталмыш химикатқа араластырып, жертөлелерге тастайды. 1 шаршы метр жерге 2 грамм уланған бидай жетіп жатыр. У 7-8 тәулік ішінде әсер етеді, дейді мамандар.